Саламатсыздар ма? Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Бүгінгі бас тақырыптар мынадай. Сирияда жаңадан құрылған көтерілісші қарулы жасақ Ахрар әл-Шам ұйымына қол берді. Ресейде жалақсыз қалған кеншілер ереуілге шықты. Мексика президенті ақш пен шекарадағы дуал үшін ақша төлемейтінін айтты. Қаңтардың 25-нен бастап әлеуметтік желілерде сириялық қарулы жасақтардың жаңа бір тобы құрылған туралы видео тарай бастады. Видеодағы сириялық жаңа жасақ өзін Фауджа әл-Ансар деп атайды және осы елдегі негізгі исламшыл көтерілісші топ Ахрар әл-Шамға қосылатынын мәлімдейді. Діни консервативтік сунизм бағытындағы Ахрар әл-Шам Түркияның қолдауына ие, әрі Сирияны азат ету армиясымен одақтас. Сирияның солтүстік батысында орныққан Ахрар әл-Шам бейсенбі күні өзіне 6 жаңа көтерілісші топ қосылғанын, бәрі бірігіп Джабхат Фатих әл-Шам жихадшылар тобына тойтарыс беретінін мәлімдеді. Кезінде Әл-Қайда мен одақтас болған Нусра майданы деп аталған Джабхат Фатих әл-Шам осы апта Алеппоның батысында Сирияны азат ету әскеріне шабуыл жасап, оларды Астанадағы келіссөзге қатысты деп айыптаған. Ахрар әл-Шамды Мәскеу терроршы ұйым деп таниды. Сол себепті бұл топ Астанадағы келіссөзге қатыспаған. Бұл топ келіссөзге қатысқан Сирияны азат ету армиясы қандай да бір тиімді мәміле жасаса қолдаймыз деп мәлімдеген. Ресейдің Ростов облысындағы шахтерлары жалақының кешіге бергеніне шыдамай ереуілге шықты. Гуково қаласындағы King Coal көмір өндіру компаниясының кеншілері 1,5 жыл бойы жалақсыз қалғандарын айтады. Олар басшылығымен жергілікті биліктен көмек сұрап тағы да ереуілге шықты. Компания жұмысшыларына 300 миллион рубль қарыз, оның 50 миллионын қаңтардың соңына дейін аударамыз деп уәде берген. Бірақ әлі мыңнан астам жұмысшының қолына жалақысы тимеген. Кеншілер былтырдан бері бірнеше мәрте аштық жариялап митингіге шыққан. Бұрынғы шахтер Валерий Дьяконов компания басшылығына қатысты. Әуелі өздері проблема тудырады, оны шешу мерзімін созып жібереді, сосын маңдайкеріміздің ақысын сұрасақ бізге өшігеді дейді. Шахтада денсаулығынан айырылып, жұмыстан қысқарған кезде жүрек талмас ұстап қайтыс болған кеншінің әйелі Тамара Убушева кенші болып жұмыс істеп жүрген ұлының болашағын алаңдайды. Зейнетақы алмай қалады деп уайымдайды. 90 жылдары Ростов облысындағы маңызды өнеркәсіп орталығы болған Гуководағы 90 шахтының қазір 4-і қалған. Мексика президенті Энрике Пеня Ньето, ақш президенті Дональд Трамптың шекара бойымен салынатын алып дуалдың ақшасын Мексика төлейді деген сөзін жоққа шығарды. Энрике Ньето сәрсенбі күнгі арнайы мәлімдемесінде ақштың дуалды ары қарай сала беру туралы шешіміне қатысты қынжылыс білдіріп, құптамаймын. Бұл дуал бізді жылдар бойы жақындастырмақ түгілі алшақтатып келді. Мексика дуалға сенбейді, қайта-қайта айтып келем. Мексика ешбір дуал үшін ақша төлемейді деді. Ақштың жаңа президенті Дональд Трамп сейсенбіде екі ел арасында дуал салуды жеделдету туралы бұйрық берген. Трамп осындай жолмен елін заңсыз мигранттар мен есірткі тасушылардан қорғаймын деп сенеді. Ақ үй қаңтардың 31 күні Мексика президенті америкалық әріптесімен кездеседі деп хабарлаған. Энрике Ньето бұл хабарды растаған жоқ. Орталық Италияда жер сілкінген кезде көшкін басып қалған қонақ үйдің ішінде қаза тапқан туристер мен қызметкерлердің барлығының мәйіттерін құтқарушылар тек бейсенбіде ғана түгел сырт қалып шығалды. Табиғи апат кезінде 29 адам өліп, 11-і қираған ғимарат астынан тірі табылды. Орталық Италияда көшкін астында қалып қираған Риго Пиано қонақ үйіндегі құтқару шаралары аяқталды. Бейсенбіге ауған түні құтқарушылар қирандасынан бір ер, бір әйел адамның мәйітін алып шықты. Осылайша қаза тапқандар саны 29-ға жетті. Сот медициналық сараптау нәтижесі бойынша табиғи апат құрбандары түрлі жарақат түсіп, ауа жетпей немесе үсіп өлген. Дәрігерлер құтқарушылар ерте жеткенде олардың кейбірі тірі қалар еді деп санайды. Жергілікті халық билікті баяу қимылдады деп айыптап жатыр. Италияның премьер-министрі Паоло Джентилони сәрсенбі күні бұл қайғылы оқиға жан-жақты тексеріледі деп мәлімдеді. Қаңтардың 18-інде орталық Италияда жер сілкініп, Абруццо ауданындағы Гран Сассо шоқысында тұрған 4 қабатты Риго Пиано қонақ үйін көшкін басып қалған еді. Нидерландтың Эйнховен қаласындағы бір компания ауа тазартатын құрылғылар жасап, оны жабық автотұрақтардың ішіне орнатып сынап көрді. Өнертапқыштар осындай жолмен ауаны қатты ластанудан сақтамақ. Қаланың өкпесі атты жаңа жобаны ENS Technology атты қоршаған ортаны қорғау бойынша инновациялық технология жасайтын компания жүзеге асырған. Ауа тазартқыш құрылғы 10 микрометрден де кішкентай шаң тозаңды сүзіп алып, ионизациялау арқылы залалсыздандырады.
компанияның бастамасына Эйнховен технология университеті мен Бельгияның Лёвен университеті қосылған. Жоба авторлары құрылғыларын Эйнховендегі жабық автотұрақтардың ішіне қойып, ғимараттың төңірегіндегі ауаның үнемі тазарып тұруына қол жеткізбек. Өнертапқыштардың сөзінше, позитивті ионизациялау жолымен шаң тозаңнан арылған ауа қала тұрғындарының тыныш жолдарын түрлі дерттен қорғайды. Бүгінгі халықаралық хабарларды осы тұста тәмам қылдық. Тағы жүздескенше, күн жақсы.